Екінші дүниежүзілік соғыста Словенияда қаза болған қазақ қаһарманы Кассе Себероның зиратына туған жерінің бір уыс топырағы салынды. Астанадан барған делегация батыр жерленген Павир елді мекеніне барып қайтты. Ал тарихшылар Кассе Себероның шын есімі кім екенін зерттеп жатыр. Кейбір деректер бойынша ол 1943 жылы із-түссіз жоғалған Қасым Жақыпов деген қазақ азаматы. Мынау Диваче елді мекені. 1943 жылы осында Италия маршалының штаб пәтері орналасқан еді. Құрамында Кассе Себеро болған партизан отряды оның көзін құртпақ болып шабуыл жасаған. Арасында кескілескен шайқас болып, жерлесіміз ауыр жараланды. Қаны көп кеткен Кассе Себероны жақын маңдағы ауылға жеткізген. Оны Гарене елді мекеніне әкелген жергілікті тұрғындардың көбісі оны маңғол деп санаған. Жаралыларын таңып, Италиядан дәрігерді шақыртты. Сол кезде оған жас қыз Каролина Чех күтім жасап жүрген. Біз сол қыздың бейті маңында тұрмыз. Ол Кассемен бірге партизан отрядында болған. Бір сарбаздың қарындасы еді. Үйлерінде жаралы партизан бар екенін ауылда бәрі білетін, бірақ фашистерге ешкім тіс жарған жоқ. Өкінішке қарай жарасы ауыр болып, бірнеше күн өтісімен ол көз жұмған. Кассе Себеро түн ішінде жасырын түрде Павир ауылында жерленген. Жергілікті діни қызметкер тәуекелге барып қоштасу рәсімін өткізді. Бұл әрекетті фашистер білсе, оны өлім жазасына кесер еді. Сол кезден бастап батырымыздың қабіріне бүкіл ауыл қарайласады. Қазір Павирде 330 адам тұрады. Әкем 30 жыл бойы осы бейітті күтетін. Ол Кассе Себероны қатты құрметтеген. Анамыздың басына барып жүргенде біз үнемі Кассенің қабіріне де гүл мен шырақ қоятынбыз. Отанына қайтуына болатын еді, бірақ ол осында қалып, бізді қорғап, азаттығымыз үшін күресуге бел буған. Кассе Себероны ауылымызда да, айналада да бәрі біледі. Ол біздің қаһарманымыз. Словения жерінде қаза тапқан сарбаздарымызға құрмет білдіру үшін қазақстандық делегация келді. Құрамында парламент депутаттары, қорғаныс министрлігі және Австриядағы елшілігіміздің өкілдері болған. Кассе Себероның бейітіне құлпытас орнатып, Қазақстан ұлттық пантеонынан топырақ салынды. Осы рәсімге Павир мен жақын маңдағы елді мекендердің бүкіл тұрғындары қатысқан. Өз ерлігімен Кассе Себеро бейбітшілік үшін бар күшін салып күресу керектігін көрсетті. Соғысты болдырмау үшін бір-бірімізді түсініп достасуымыз қажет. Президентіміз манифестінде бәріміз ынтымақтасақ соғысқа себеп болмайды деп мәлімдеген. Қарапайым тұрғындардың ардагер партизандарға көрсеткен ілтипатын көрдіңіздер. Кассе Себероның зиратына туған жерінен бір уыс топырақ салынғанына ардагерлердің де көңілі толды. Осы елді фашизмнен арашалауға қатысқан батырымызды бәрі құрметтейді. Осыншама уақыт өтсе де сол қырғын соғыстың жаңғырығы әлі бізге жетіп жатыр. Міне сондай жағдайдың бірі Словения жерінде қаза тапқан қазақ азаматы. Мынау жергілікті халықтың басқа көптеген елдердің патриоттары секілді фашизмге қарсы жасаған үлкен еңбегінің арқасында біздің қазақ азаматының бейіті жойылмай, сүйегі жерленіп, мына бүгінге дейін жетіп отыр. Енді ары қарай қазақстандық азаматтардың міндеті сол азаматтың кім екенін толықтай іздеп біліп, өз дәрежесінде біз елеуге тиістіміз. Сарапшылардың айтуынша, Кассе Себеро 1943 жылы із-түссіз жоғалған Қасым Жақыпов болуы мүмкін. Тарихшылар әскери мұрағаттарды зерттеп, оның есімін анықтау үшін әлі талай еңбек атқаруы тиіс. Дегенмен, Кассе Себероның ерлігі Қазақстан мен Словения халқы арасында мәңгі достық орнатуына негіз болған. Талғатбек Абдығожаев, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, Хабар 24, Словения.